біздің алдымызда танкіге қарсы артиллерияның МТ-12 зеңбіректер батареясы, танкіге қарсы МТ-12 рапира зеңбірегі механикаландырылған бригадалардың танкіге қарсы батареяларының қару-жарағы болып табылады. Калибрлі 100 мм рапира 1 минутта ұрыстық әзірлікке келтіріледі. Және ол қарсыластың 8 шақырымдық қашықтықтағы сауытты нысаналарын жоюға қабілетті. Колонну артиллерии продолжает батарея пушек «Гиацинт». Пушка «Гиацинт» имеет калибр 152 мм и способна вести огонь на дальности до 33 км, то есть дальше, чем все имеющиеся на вооружении аналоги. Расчет орудия в 8 человек способен привести пушку в боевую готовность за 4 минуты. За минуту одно орудие может совершить до 8 выстрелов. Ввозимый боекомплект 60 снарядов. Масса орудия 10 тонн. Алаңда калибрі 152 мм МСТ-Б гаубицалар батареясы келеді. МСТ-Б гаубицалары артиллериялық бригаданың қару-жарағы болып табылады. 25 шақырымға дейінгі қашықтықта орналасқан сауытты нысандарын жоюға арналған. 7 адамнан тұратын зеңбірек есеп тобы 3 минутта қаруды ұрыстық әзірлікке келтіруге және қарсыласты жоюға кірісуге қабілетті. Ату жылдамдығы минутына 8 снаряд. Зеңбіректің салмағы 7 тонна. Перед трибуной проходят тралы с самоходными гаубицами 2С3 «Акация» калибра 152 мм, состоящие на вооружении артиллерийских бригад. Особенностью самоходных артиллерийских орудий является их способность вместе с экипажем самостоятельно перемещаться в боевых порядках войск, а также в любой момент находиться в состоянии боевой готовности к ведению огня. Масса боевой машины составляет 27,5 тонн, дальность стрельбы до 17 километров. Әнбе алдында бригадалық артиллерияның қаруы калибрі 122 мм өздігінен жүретін 2С1 гвоздика гаубицалар тиелген тралдал келе жатыр. Гвоздика жеңіл және отқыр. Оның салмағы 16 тонна. Атыс қашықтыға 15 шақырымға дейін жетеді. На площади реактивной системы залпового огня «Смерч». Одна установка имеет всего 12 направляющих для ракет, но обладает огромной огневой мощью. Одна ракета весит 800 килограммов, дальность стрельбы составляет 90 километров. Одним залпом «Смерч» может поразить цели на площади в 280 гектаров. Ракета «Скерлер» и артиллерия «Каружарагмин» «Эскери техника» «Снелеген». Точка У тактикалық зымырандар кешені аяқтайды. Зымыранның салмағы 2 тонна болатыра, ол қарсыластың 120 шақырым қашықтықтағы маңызды нысандарын жоя. Бір жіберу құрылғысының жалпы салмағы 18 тоннаны құрайды. На площади колонна специальных полицейских машин СПМ-2 «Тигр». Этот многоцелевой бронированный автомобиль повышенной проходимости состоит на вооружении специальных подразделений Национальной гвардии. Он предназначен для транспортировки и защиты личного состава, патрулирования и огневой поддержки. Механикаландырылған лек қозғалысын «Да Винчи» және «Скайларк» ұшқышсыз тұшатын аппараттары көрсету жалғастырады. Салмағы 10 килограммнан аспайтын ұшқышсыз тұшу аппараттары 40 шақырымға дейін жерден оператордың басқаруымен 10 шаршы шақырымнан артық аумаққа бақылау жүргізе алады. К трибуне приближается колонна средств боевого управления. Во главе колонны командно-штабные машины нового поколения на базе Land Rover, которые обеспечивают непрерывное функционирование радиосети командира в радиусе до 300 километров. За ними идут модернизированные средства связи на базе автомобиля высокой проходимости КАМАЗ. Универсальный мобильный комплекс УМКС позволяет в полевых условиях обеспечить военные объекты всеми видами связи, включая радио, телефонную, сотовую и спутник. Модернизированная цифровая радиостанция Р-140МЦ способна организовать непрерывную защищенную радиосвязь командира как на стоянке, так и в движении. Усовершенствованные цифровые радиорелейные станции Р-409МЦ и Р-414МЦ в состоянии обеспечить устойчивую связь в радиусе нескольких сотен километров в любых погодных и климатических условиях. Боевые машины радиоэлектронной борьбы «Цикада» и «Натиск», способные на удалении до 1500 километров вести перехват и обработку информации, а также подавление всех современных видов связи.
Механикаландырылған лекті арнайы әскерлер техникасы жалғастырады. Біз әскери су тазартқыш станциясы Тазасу М-ді көріп отырмыз. Оны Қазақстан инжиниринг мекемесінде отандық инженерлер жасап шығарды. Тазасу М бір сағатта шуге жарамды. 4 текше метр су шығаралады. Олардың соңынан Қазақстанда жетілдірілген радиациялық, химиялық және биологиялық қорғаныс әскерлерінің RS-14KZ станциясы жүріп келеді. Бұл әмбебап машина арнайы өңдеу, дезактивациялау және зарарсыздандыру мен өрт сөндіру үшін қолданылады. Арнайы техникалар легін автомобильге орнатылған АПП-90 әуе айлақтық отырғызу прожекторы аяқтайды. Ол жер мен әуе нысандарына жарық беруге арналған. На площади механизированная колонна средств противовоздушной обороны. Эти системы предназначены для защиты важнейших военных и государственных объектов большой площади. Перед нами боевые машины зенитно-ракетного комплекса большой дальности С-200, которые обеспечивают безопасность воздушного пространства над городами Алматы и Актау. Комплекс С-200 способен вести разведку и уничтожение воздушных целей противника на высоте до 35 километров и на дальности более 250 километров. Орталық мінбе алдында Астаналық әуе шабуылына қарсы қорғаныс бригадасының С-300 көп арналы зениттік зымырандық кешендері жүріп келеді. С-300 әуедегі нысаналарды 3,5 қашықтықтағы жоюға мүмкіндігі бар. Бір кешен бір мезгілде 6 нысананы алып жүрі, және оларға 12 басқармалы зениттік зымырандарды бағыттай алады. Көк жүзінде әуе қорғанысы күштері армиялық авиациясының Ми-17 тікұшақтары, әуе қорғанысы күштерін даңқ орденінің егері, ұшқыш мерген авиация генерал-майоры Нұрлан Орманбетов басқарады. Әскери әуе күштерінің қолбасшысы Айбын орденінің егері ұшқыш мерген полковник Дәурен Қосанов. Қазақстан Республикасының мемлекеттік туын әскери ұшқыш мерген авиациялық база командирі полковник Нұрлан Байдуллаев алып келеді. Следующую группу вертолетов МС-Ми-17 возглавляет командир вертолетной эскадрильи подполковник Бауржан Сагиндыков. Ми-17 – это универсальная машина авиации армии Казахстана с высокими летно-техническими характеристиками. Средний многоцелевой вертолет Ми-17 является глубокой модернизацией хорошо зарекомендовавшего себя вертолета Ми-8. Универсальность и высокие летно-технические характеристики сделали его самым распространенным вертолетом в мире. Әуеде армиялық авиацияның көп нысаналы Ми-8-тік ұшақтар тобы. Топты звено командирі майор Ардақ Нұғманов бастап келеді. Аталған тік ұшақтар атыстық және десант түсіру көліктік міндеттерден басқа іздеу құтқару жұмыстарын жүргізу үшін, су төгетін құрылғы көмегімен өрт сөндіру үшін, сыртқы ілгішпен жүктерді тасымалдау үшін де пайдаланады. Тік ұшақ 300 килограмм салмақ көтереді. Борттық шығырмен жабдықталған. В небе современные вертолеты казахстанской сборки ЕС-145 «Еврокоптер». Данные вертолеты являются одними из лучших в своем классе и поступили на вооружение казахстанских ВВС недавно, но уже заслужили положительные отзывы со стороны летчиков. Звено возглавляет командир авиационной базы полковник Талгат Сыздыков, ведомые молодые командиры экипажей, капитаны Марат Байгалиев и Багдат Омарбеков. ЕС-145 является одним из наиболее эффективных многофункциональных легких вертолетов. Он оснащен двумя двигателями, обладает высокими эксплуатационными характеристиками, низким уровнем шума и высокой надежностью. Алаң үстімен Қазақстан Республикасы төтенше жағдайлар министрлігінің ЕС-145-тік ұшақтары өтуде. Бұл ұшу аппараттары іздеу, апаттан құтқару жұмыстарын және медициналық тасымалдау іс-шараларын жүргізу мақсатында қолданылады. Төтенше жағдайлар министрлігінің тік ұшақ экипаждары кез келген уақытта көмекке келуге әзір. Ұшқыштардың ұраны жедел жәрдем жанында. Соңғы бір жылдың өзінде олар 396 мәрте шұғыл ұшып, нәтижесінде 348 адамды құтқарып, 19-ына медициналық жәрдем көрсетті.
В небе тяжелые военно-транспортные вертолеты Ми-26 военно-воздушных сил и Министерства по чрезвычайным ситуациям Республики Казахстан. По своим транспортным возможностям Ми-26 не имеет аналогов и до сих пор является самым большим вертолетом в мире. Управляют этими уникальными вертолетами военный летчик первого класса майор Ерлан Мырзалин и пилоты МЧС высшей квалификации Владимир Рожков и Талгат Кажикбаев.